Хабарымызды жалғастырайық. Петропавл полицейлері 28 жастағы Баугеспен ұрықтады. Күдікті түнгі уақытта шахардағы бірнеше дүкенді тонаған. Деседе ұры көп кешікпей тәртіп сақшыларының қолына түстім. Жасаған қылмыстары үшін жас жігіт енді 5 жылын темір тордың арғы жағында өткізуі мүмкін. Фактілердің барысы келесі бейнематериалда. Шахардағы Сэм дүкені. Қыркүйектің басында түнді бәзбіреу мұндағы кассадан қомақты қаржы жымқырған. Баугеспе сауда орнына терезе арқылы кіріпті. Араға екі апта салып ұқсас ұрлық Мир Одежды дүкенінде орын алады. Бұдан соң полицейлер тонаушының ізіне түсіп, көп ұзамай 28 жастағы петропавлдықты құрықтайды. Жап-жас жігіт осысында қылмыстар үшін бұған дейінде бірнеше рет сотталған екен. Кінәсін ол бірден мойындады. Да. В той же одежде, также в перчатках, открывал пластиковое окно, заходил, забирал кассу и уходил. Ұсталған азаматтың сөзінше, қылмыс орнында ол 2 минуттан артық болмаған. Тез әрі әр қадамын аңдап басып әрекет еткен. Десе де Баугеспе полициядан жасырын алмады. Қазіргі таңда қос факті бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Қылмыскер түнгі уақытта ғимарат ішіне терезені сындыру арқылы кіріп, жалпы сомасы 45 мың теңге шығын келтірді. Күдікті 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Тәртіп сақшылары сауда орындарын тонау фактілерінің соңғы уақытта көбейіп кеткенін айтып отыр. Жыл басталғалы осындай 10 қылмыс әшкереленген. Бәрінің сценарийлері ұқсас, қарапайым сатып алушы кейпінде алаяқтар киім өлшейтін бөлмеге кіреді. Кейін тауарлардан чиптерді алып тастайды, одан әрі киімді үстеріне қабаттап киіп жоқ болады. Көбіне ұрылар дүкеннен шыға берісте ұсталады екен. Ұсталмағандарды көп кешікпей полицейлер құрықтайды. Саят Ермек облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.